Один, еще два. Шымкентте жұмысшыларды құтқармақ болған төтенше жағдай қызметкерінің өзі жарақат алып қалды. Құтқарушының үстіне абайсызда темір бетон құлап кеткен. Ауыр жарақат алған азаматты жедел жәрдем қызметкерлері тез арада ауруханаға жеткізді. Дәрігерлер майып болған қызметкердің бел омыртқасының сүйегі сынған дейді. Аурухана төсегіне таңылған азамат қазір есін жиды. Еске салайық, кеше кешкісін Шымкенттегі Тастақ көшесіндегі тереңдігі 4-5 метр етіп қазылған шұңқыр опырылып қалды. Соның салдарынан шұңқырдың ішінде жұмыс істеп жатқан 5 жұмысшыны топырақ басып қалған. Куәгерлердің айтуынша, осы сәтте шұңқырдың жанына КамАЗ жүк техникасы өтіпті. Топырақ басып қалған азаматтардың барлығы ауруханаға жеткізілген. Науқастардың жапай түсі болды. Яғни, бес жарақат алған, өндірісте жарақат алған жұмыс кезінде. Тексеру барысында 82-ші жылғы жарақат алған науқастың бел омыртқасының тұсының жабу жарақаты, бел омыртқасының өсінділінің 1-4 аралықтағы омыртқаның өсіндісінің сынуыдар диагнозымен жарақат бөлімшесіне жатқызылды. Айта кетейік, Тастақ көшесіндегі құрылыс жұмыстарын Юксантехмонтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізуде. Мұнда жұмысшылар жолды қазып, кәріз құбырларын өткізуі тиіс. Төтенше жағдай қызметкерлерінің айтуынша, құрылыс алаңында техникалық қауіпсіздік шараларын сақтау үшін өздері жолдағы шұрықтардың маңын қауіпсіздік үшін бекітпек болыпты. Дәл осы кезде темір бетон құтқарушының үстіне құлап түскен. Өздерінің қауіпсіздік жұмыстарын жасап жатқан кезде, жағаларын бекітпе жұмысын жасап жатқан кезде, біздің қызметкердің үстіне басқа жағынан асфальт құлап кетеді. Сол жерден біздің Ибрагим Мұхит деген қызметкеріміз, құтқарушы, жарақат алып қалады. Айта кетейік, топырақ басып қалған жұмысшыларды құтқару операциясы 5 сағатқа созылған. Ал жолдағы құрылыс жұмыстарына тікелей жауапты тұрғын үй коммуналды шаруашылық мамандары оқыс оқиға байланысты сұхбат беруден бас тартты. Айтуларынша, тергеу жұмыстары аяқталмай, бұл іске қатысты түсінік бере алмайды. Лаура Нақызы, Бақтияр Ташболатов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.